Қызылордада мемлекеттік бағдарламаларды тиімді жүзеге асыруда. Ауыл әкімдері атқаратын жұмыс көп. Мәселен, Сырдария ауданына қарасты 6 елді мекенің басшысына ауыл ел бесігі жобасы аясында ұсыныс әзірлемеген үшін облыс әкімі Нұрлыбек Нәлібаев ескерту жасады. Ауыл ел бесігі жобасы ауылдың гүлденуі мен тұрғындарының өмір сапасын жақсартуға бағытталған. Бағдарлама аясында былтыр аймақта 7,8 миллиард теңгенің жұмысы атқарылған. Ал Сырдария ауданында тек кент пен екі ауыл халқы оның шарапатын көрген. Қалған ауыл әкімдерінің бұл бағыттағы жұмысы жеткіліксіз. Облыс әкімі Нұрлыбек Нәлібаев оларды сын тезіне салды. Бұл кісілер үшін сорадағы елді мекен зардап шекпеу керек. Мемлекеттік қолдаулардың нәтижесін ел халқы көру керек. Әр ауыл сезіну керек, мемлекет басшысы солай тапсырма берді. Әр елді мекеннің тұрғындарының жағдайы жақсару керек. Ауыл әкімдері сезініп тұрсыздар ма? Бұл жұмыс істеу керек. Жұмыс жасау керек шұғыл түрде. Аймақ басшысы осы уақытқа дейін жұмысына қарқын қоспаған ауыл әкімдеріне тапсырмалар берді. Сонымен қатар аудандағы бюджеттің кіріс көлемін жоспарлаудағы кемшін тұстарды да айтты. Осы салаға жауапты басшыларға өз міндеттерін дұрыс атқаруды жүктеді. Облыс әкімі одан әрі барлық құқық қорғау органдарының басшыларымен бірге тұрғындарды жеке мәселелері бойынша қабылдау өткізді. Онда 60-тан аса тұрғын түрлі сауалдарына жауап алды. Бұндай басқосулар бізге өте қажет екен. Өткен бетпе-бет отырып, тікелей мәселеңді айтып, тікелей шешуге ықпал жасайды екен. Сол жұмыстарына өте қанағаттанамын. Айта кетейік, облыс әкімі тағайындалғаннан бері қоғамдық қабылдауларды тұрақты түрде өткізіп келеді. Мөлдір Тоқтасынқызы, Жасұлан Мәлік, Астана Таймс, Қызылорда.